Қазір Түркістан қаласы аумағындағы аудандарда су тапшылығын шешу үшін ірі су нысандарының құрылысы жүргізілуде. Оның ішінде Түркістан магистралды каналында күрделі жөндеу, Кеңсай-Қосқорған-2 су қоймасын салу, Жетікөл көлдер жүйесін жаңғырту жобасы жүзеге асырылып жатыр. Бұдан бөлек ағын су тапшылығының тәуекелділігі әлі де жоғары екенін ескеріп, Сырдария өзенінен машиналық арна салу және сарқырама су қоймасын салу жобалары әзірленуде. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев атқарылып жатқан жұмыс барысын пысықтады. Сөзінше, бұл жобалардың Түркістан өңірін кепілді ағын сумен қамтамасыз етеді. Сондай-ақ облыс әкімі Батыс Қытай тас жолы мен Жібек жолы көшесі аралығындағы шаруашылық каналын абаттандыру және Майкотов көшесіндегі каналды денсаулық саябағы алдындағы каналға қосу жұмыстарымен де танысты. Айта кетсек, Түркістан қаласын дамыту бағдарламасына сәйкес абаттандыру жұмыстары кезең-кезеңімен жүргізілуде. 2025 жылдың соңына дейін шаһар толығымен абаттандырылады. Ағын суды үнемдеу үшін ақылды технологиялар пайдаланылмақшы. Бүгінде қаладағы қураған жерлерге қуат бітіп, бос жатқан жерлерге ағын су келе бастады. Түркістан облысы әкімі Өмірзақ Шөкеевтің тікелей тапсырмасымен жергілікті бюджет есебінен 134-тік дренажды ұңғымаларды қалпына келтіру жұмыстары да жүріп жатыр. Осылайша агросаланың алаңы артып, егіс алқаптарын суландыру мәселесі шешілуде.